Астанаға бұл сенбіде Ақтөбе мен маңғыстаулық кәсіпкерлер астатөк өнім әкеп жәрменке өткізді. Елдің батыс өңірінен жеткен ет пен балықтың бағасы татымды. Көкөніс, сүт, жұмыртқа мен шұжықтың да түр-түрі сөреде көзін жауын алып тұр. Елордалықтар үшін бұл жәрменкенің бергені көп. Еліміздің әр аймақтарынан жеткізілген өнімдердің өз ерекшелігі бар. Әредік жол түскенде болмаса дәмін тата бермейтін жеңсік астарын астаналықтар осы жәрменкеден тапты. Бүгін әсіресе бекіре өсіретін шаруаның саудасы қызды. Бір келісі бізде Ақтөбеде 5000 тұрады. Біз сіздерге Астанаға 4000-ға сатып отырмыз. Кішкене қызығып, бәрі деген көрсін дәмін деп. Ал халық қалай жалпы алып отыр ма? Халық алып отыр. Ала. Бұл деген таптырмайтын зат. Қазір деген біздің шаруашылық Қазақстанда жаңғыз товарное прудовое сетроводство деп жаңғыз Қазақстанда. Өзім байқадым. Үлкен очередь болып жатыр балыққа. Сонан кейін екіншіден біздің тағы бір байлығымыз ол шұбат. Білесіздер. Вот, соны шұбат алып келдік. Өте риза Астананың тұрғындары. Жәрменкені ұйымдастырушылар шараның жоғары деңгейде өтуіне ден қояды. Әдетте жұрттың қызығушылығы орталық алаңға келген адам санымен өлшенеді. Бұл жолы да орайына қарамастан адам қарасы көп болды. Себебі Астана төріне бұл жолы 200 тоннаға жуық ауыл шаруашылығы өнімі жеткізілді. Бағасы әдеттегідей 10-20% арзан. Біздер бүгінгі жәрменкеге 50 тоннадай көкөніс, 40 тоннадан ет өнімдерін, ет өнімдерін, 12 тонна балық, басқа да өнімдер алып келдік. 12 ауданы барлығы қатысып жатыр, Ақтөбе қаласынан да. Жәрменкеден сыбағасын алуға үлгермегендер үшін жақсы мүмкіндік. Шара ертең сол орталық алаңда жалғасады. Кәсіпкерлер барлық өнімдерін ұқсатып, елге олжалы қайтатындарына сенімді. Жамбыл Зинолла, Бауыржан Қадыржанов, Астана.